Президенттің ең бай кітапхана қадырымыз әйтті деген оған бардым жазушылардың арасында. Сонда ақын айтты ғой. Менің кітапханам қадырымыз әйтті кітапханасынан бай деді. Арасында да. Мен бұны дейді, сөйтсек ол 5 рет сұрыптап, керегін бір жаққа, кебегін бір жаққа өз пайдаланғандарын реттеп отырған екен. Сонда кейін естісек, сол 10,000 кітапханасының ішінен 6,000 кітабын, 10,000 кітаптың ішінен 6,000 кітабын іріктеп 1 миллион теңгеге бір еврейге сатып жіберді. Солай. Бір еврейге. Кім? Ақселеу Сейдімбек 6,000 кітабын бір еврейге, Мәттахан еврейге сатып жіберген 1 миллион теңгеге. 92 жылы ноябрьде сатып жіберді. Сол. Ана балаға той 50 жылдығын жасаймын, балаға той жасаймын дегенге ақша жетпей қалды. Сонда бұл неге сатты? Өйткені қажеттілік болды, өйткені қаражат жоқ, баласын үйлендіру керек. Сатып жіберген. Сонда сол кітаптың ішінде қандай кітап кетті дейсіз? Ақселеу ағамыз соған жаңағы жер бауырлап жатып қалған екен. Бұл кезінде Абай атамыз оқып, асын сызып, одан Мұхаңның Мұхтар Әуезовтің қолына өткен, содан барып Ақселеудің қолына тиген Джон Дреппердің екі томдық кітабы. Тарихшы. Сосын 1703 жылы Лифтте басылған Алтын Құран кетіпті. Осы екі кітапты ішінде кеткеніне қарап жер бауырлап жатып қалған ғой. Бірақ кезінде соны кім Абайды Абай оқып пайдаланған кітабын Мұхан Мамажановтың қолына тиген. Мұхан Мамажановтан бұл алып Ақселеу ағамыз. Соны жаңа кітап музейіне тапсырған, көрдіңіз ба? Не деген мұқияттылық мынау деген. Осы жама жаңағы Бекболат өзің айтып отырсың. Әдемі баға бергенде сол бағаның барлық осында ілім мен білімнен жиналған ау деймін өзі. Ақселеу айтқанда кітапхананы қадірлегенде Ақселеуді қадірлесін. Кітапханасын сатып алып, артынан кәзімгі жер бауырлап жатып қалу деген бұл күйік қой. Ол кітаптың қадірін білуден.